арабтардан ақша аласыз ба мемлекеттен ақша аласыз ба дейді. осы, осы бағытта көптеген ә, сауалдар жүріп жатады ә, біріншіден анық ашық айтайын арабтан ақша алмаймыз алғанда емеспіз ә, және арабтан ғана емес ешбір шет мемлекеттен асыларынаға бір ти, бір доллар ақша түскен емес өйткені неге дүниеде басқа басқа қаржы деген нәрсені контрольдау қазіргі кезде ең оңай нәрсе оның үстіне сен бір ә, пелмен не сей қашып жатқан жоқсың мебельный сей қашып жатқан жоқсың сен идеологиямен айналысып жатқандықтан сенің жұмысың руханият болғандықтан сенің алдыңда жүрегімен сеніп көңілімен бұрылып отқан миллиондаған адамдар бар кезде шетелден ақша алып немесе шетелдің бір ә, мүддесіне көңілің бұрылу деген бұл ә, үлкен опасыздық немесе ә, білімсіздік надандық жауапсыздық болып есептелінеді сондықтан бұл асларына ашылғаннан бірінші күннен бастап бұл қағидаға мен берік болғанмын ешбір елден емексіп бақша күткен де емеспін ешбір елден бір доллар ақша алған емеспіз мінекей енді құзырлы орындар немесе қаншама министрліктерге осы күдік күмәніне байланысты адамдар жазған парламентте тіптен арабтан ақша алып жатыр екен деп парламенттің білдей екі депутаты запрос жасаған ол құзырлы орындарға түскен қаншама тексерілулер қаншама талдаулар қаншама еңселі есіктердің ар жағындағы жиналыстар болған осы бізге асыл арнаға шетелден ақша келе ма деп шетелден бір доллар бір цент ақша келмеген келмейді де ол нәрсені біз астын сызып ашық айтуымыз керек мемлекеттен ақша аласыз ба дейді мемлекеттен бізге тегінен тегін ондай бір беріліп жатқан ақша грант немесе құйылып жатқан теңге жоқ бірақ ел қатарлы басқа тоолар секілді басқа телеарналар секілді еңбегімізбенен құжатымызбенен кейбір тендерлерге яғни кейбір тапсырыстарға қатысып көбінде жолымыз болмайды бірақ ара арасында жолымыз болып ә, бір тәуелсіздік күніне немесе патриотизмге немесе жастар тәрбиесіне байланысты осы он жылдың ішінде бірнеше мүмкін тендер ұтып алған шығармыз оның өзінде де ауыз жарымайтын ақшаға ал бірақ ә, арнайы түрде бізге ә, асыл арнаға мемлекеттен ақша бөлініп немесе мемлекет немесе биліктің бір көзқарасын алып жүру үшін арнайы бір тегін үйіп төгіліп ақша еш уақытта берілген демес, берілмейді де өйткені бұл ә, алғашқы кезде діни арна болып ашылған болатын ә, одан кейін барып біз отбасылық кәдімгі рухани арнаға айналдық кейін халықтың қажет, пікіріменен қажеттілігіменен санаса отырып ә, ә, және енді жалпы асыл арнаға қайдан ақша аласыз дейді өзі жалпы біреудің қалтасындағы ақшасын ә, сұрау санау жалпы жақсы әдепке жатпайды оның үстіне мысалға европа америкада болатын болса тіптен біреудің айлығында сұрай алмаймыз біз енді қазақпыз жаңағы үйінде қанша баласы бар екенін оның келіні бала көтерді ма көтермеді ма соға дейін сұрап жүретін халық болғасын біз кейде енді осы ақшаны қайдан аласың деген сөзді қысылмай сұраймыз енді ашық айтайық жарнамамыз бар халал ә, өнімдерге әртүрлі ә, жаңағы ң, компанияларға жарнама жасаймыз немесе тіптен кейде бес мың теңгесін әкеп он мың теңгесін әкеп беріп жататын қазақтың қарапайым аталары апаларына дейін бар немесе кейде бір ә өзінің зекетін немесе қандай да бір садақасын әкеп жәрдемдескен қазақтың қарагөз бизнесмендері болады бірақ үздіксіз біздің ә, спонсорымыз самұрық қазына немесе бәлен деген компания түген деген бір үлкен компания деген арнайы спонсорымыз жоқ сол өзі қазақ бір береке деген нәрсе бар ғой қазақта береке деген өзі кейде бір қайдан келгенін білмейсің көп түкірсе көл дегендей елдің жәрдемімен жүріп келе жатқан дүние мысалға мына харекет деген бір қайырымдылық қорды қарасақ қандай керемет елдің мың теңгесін ғана жинап қазірдің өзінде екі жүз үш жүз адамға үй алып беріп отыр сол сияқты бір бір мың теңгеге құдай береке беріп қойса қандай үлкен елдің елдік мүдделер шешіліп кетіп жатады сол сияқты асыл арнаға да құрметті көрермен дүниенің трендін қуғанша тәлім трендті көріп рухани құндылықтарды трендке айналдырыңыз youtube каналымызға тіркеліңіз немесе app store play marketтен ұялы қосымшаны көшіріп алыңыз